Bismillahirrahmanirrahim. Аса рахымды, мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аллаға мадақ, оның елшісі Мұхаммедке Алланың саламаты мен сәлем болсын. Зикеттің негізгі мақсаты не? Хуз мин амвалихим садақатан татахируһум ва тузаккиһим. Олардың мал мүлкін ал деп жатыр. Олардың зикетін ал. Зикет оларды тазалайды. Зикет оларды тазалайды. Оларды нұрландырады, кірін кетіреді деп жатыр. Демек, исламның негізгі талаптарына мән беретін болсақ, біз негізгі мақсатқа жеттік пе, жете алмадық па? Мәселе осы. Мәселе осы. Діндарлық деген нәрсе, қадір мен жамағат. Діндарлықты мысалы адам ол бір рөлде де сомдай беру мүмкін. Мысалы, рөлде сомдап тұрып, актерге айтсаң, жала десең, жылауы мүмкін. Жыла десең жылай деңіреп, сәждеде де жылауы мүмкін. Кішкентай балада дәл сондай, мысалы, не істесек соны істей береді. Енді біздің намазымыз, ұстаған оразамыз, мына екеуінен айырмашылығы жоқ болатын болса, бұл қандай құлшылық болды? Қадір мен жамағат, негізі біздің діннің негізгі талабын, діннің негізгі мақсатынан алшақ болып қалуымызға жамағат көп деген себептер де бар, жасыратын жоқ. Діндарлық, ол қадір мен жамағат. Діндарлық деген нәрсе, ең бірінші, ол адами қасиеттің жоғары деңгейде болуы. Діндарлық. Алла Тағала хадисті айтқан, пайғамбарымыз хадисті келтіреді. Алла Тағала сендердің сыртқы бейнелеріңе, сендердің жасап жаңағы шәкілдеріңе, түрлеріңе қарамайды дейді. Алла Тағала сендердің жүректеріңе, қалыптарыңа қарайды дейді. Бұл аш хадисте келеді осылай. Демек, ең бірінші бар ғой, демек адамның ішкі жан дүниесі таза болу керек екен ғой. Адамның іші, ойы, екінші бір адам жайында оның ойы дұрыс болу керек, оның пікірі дұрыс болу керек. Біз өзімізге бір образды қалыптастырып алғанбыз өзіміз жайында. Ал өзімізден басқаның бәрін біз төменге ұра береміз. Төменге түріп сағамыз. А бұл біле берген адамға бұл үлкен бір. Бұл дерт, үлкен бір бұл ауру. Қадір мен жамағат, қашаннан бері мұсылмансың деген кезде, әл-Мисақтан бері мұсылман біз деп, кешегі біздің ата-бабаларымыз бізге осылай тәрбие берді. Арабша әл-Мисақ, бірақ біз қазақшалап, кішкене бір тілімізге ыңғайлап, әл-Мисақ деп айттық біз. Қашаннан бері мұсылмансың деген кезде, кішкентай балдарымызға әл-Мисақтан бері мұсылманмын, яғни әл-Мисақтан бері мұсылманбыз деп, кешегі біздің бабаларымыз бізге үйреткен. Әл-Мисақ, қадір мен жамағат, Алла Тағала бізді жаратудан бұрын ең бірінші адамзаттың рухын, жанын жаратты. Сол рухымыз, біздің жанымыз Аллаға сөз бердік. Аллаға уәде бердік. Мұсылман боламыз деп уәде бердік. Саған бойынсынамыз деп уәде бердік. Міне, қашаннан бері мұсылмансың кезде әл-Мисақ уәде берілген, серт берілген күн деген мағынаны берді. Біз сол уақыттан бастап, қадір мен жамағат, біз мұсылманбыз. Аллаға сан шүкірлер болсын. Кешегі бабаларымыздың салып кеткен сара жолы бар. Әрбір халықтың өзінің ерекшелігі бар. Біздің бабаларымыз жалпы исламның талаптарын, исламның әдептерін осылай мешіттерде отырып үйретті. Неге намаздан кейін үлкен адамның біз батасын алып жатырмыз? Басқа жұмна Орта Азия жерінде ақсақалдарда, халықтарда болуы мүмкін, бірақ бұл әдетті кездестірмейсіз. Бұл әдетті көп деген мұсылман халықтарында сіз кездестірмейсіз бұл әдетті. Үлкеннің дұға жасауы, үлкеннің бата жасауы, үлкеннің ең бірінші тағамды ауыз істеуі, үлкеннің астан кейін бата қайыруы, көрінді бұл жерде жамағатшылық болып жатыр. Бұл жерде жеке емес, іштім жедім тойдым емес. Қараң жастарға кешегі біздің бабаларымыз ана үлкен ақсақал тұрмай, орныңнан тұрма деп қойды. Бұл үлкен бір әдептің, бір адами қасиеттің
үлкен бір көрініс деуге де болады. Үлкен бастайды бізде. Діни тұрғыда біреу айтуы мүмкін, бұл хадисте жоқ. Бұл хадисте жоқ. Бұл аятта жоқ. Қаяқтан шығарылған әдет, қаяқтан шығарылған дәстүр деуі мүмкін. Қадірмен жамағат, кешегі біздің осы Қазақтың жерінен жүздеген фарабилердің шығуы, кешегі кердерлердің шығуы, кешегі сығанақилардың бұл жерлерден шығуы жайдан жай емес. Біздің бабаларымыз осылай мешітте қарапайым әдеттердің өзімен бізді тәрбиеледі. Ненің жақсы, ненің жаман екендігін мешітте біздің бабаларымыз сол ауылдағы сол молданың аузынан естіп, шариғатымен салт-дәстүрі бір-бірімен сіңісіп өскен негізі біз халықпыз. Бірақ біле білсек, үлкенді құрметтеу жайында, үлкенге құрмет жасау жайында көптеген бір хадистерге біз куә боламыз. Міне осы хадиске біздің амал етіп, біздің бабаларымыз әрдайым үлкенді төрге отырғызған, үлкеннің аузына қарап отырған, үлкен тұрса тұрып, үлкен отырса отырған. Бұл біздің халықтардың үлкен біздің ерекшелігіміз. Намаздардан кейін жамағат атау ақсақалдардың дұға жасауы, намаздан кейін сол үлкендер басшыларға қарап бірге қол жайса қол жайып, әмин десе әмин деп отырып, намаздан кейін бір-бірімізге жымия қарап шығып кетуіміздің астарында негізі тәрбие жатыр. Елестетіп көріңізші, әр қайсымыз намаз оқып болдық, парыздан кейін сәлемімізді бердік те, әр қайсымыз тұрып-тұрып жан-жаққа кеттік мысалы. Бір елестетіп көріңізші. Ал көпшілікпен бірге отырып, тілеулес болу, көпшілікке бір жымия қарап, ахуал, жағдай сұрасу, бұл дінде бар нәрсе ғой. Біз ешқашан пайғамбарымыз осылай істеген, пайғамбарымыз сахабалармен отырған, олар кәне сен бір бата бер жіберші деп, біз айтып жатқан жоқ ешкім. Бұл бір жерлікті халықтың керемет бір әдет ғұрпы. Адамдарды жақсы жағынан жинап жатса, бұның несі әбестік? Сотан қадір мен жамағат, өкінішке орай, біздің қоғамда да жат ағымның насихаттары, жат ағымның бізді жан жаққа тартқылауы өкінішке орай жоқ емес, күнде көріп жатырмыз. Сотан қадір мен жамағат, бір мешітке келдік пе, бір имамның артында тұрып па, ауыз біршілік, ынтымақ керек. Біздің кешегі бабаларымыз ұстанған жолы, әлбетте ол амалда имам Абу Ханифа мазхабы. Имам Абу Ханифа бізге жалпы қалай құлшылық жасау керек, қандай амалдар жасау керек, оның бәрін бізге реттеп берді. Әлбетте сенім жүйесінде имам Абу Ханифа жүйеледі. Имам Абу Ханифаның артынан ізбасар әлбетте имам Матуридиде имам Абу Ханифаның айтқанын бір жүйеге келтірді. Сондықтан сенімде, сенім мәселесінде біздің жалпына осы Орта Азияның мысалы көптеген әлемнің қанша пайызын көпшілік ұстанатын жалпы Ханафи мазхабының амалы, сенімдегі мәселелерді осы имамдар реттеген, осы имамдар жүйелеген. Өкінішке орай қазір осында үлкен ғалымдарға тіл ұзатып жатқан жағдайларда жоқ емес. Сақтану керек. Ғалымның еті уланған. Ғалымға сөз тигізуге болмайды. Ғалымға сөз тигізу үшін, ғалыммен санасу үшін сіз сол сияқты ғалым болуыңыз керек. Сол уақытта өзіңіздің ұсынысыңызды, өзіңіздің ойыңызды айта аласыз. Ал отырып алып анау айтты, мынау айтты деуге әсте келмейді. Екінші біздің үлкен бір ерекшелігіміз қадірмен жамағат. Жалпы жергілікті мұсылмандардың кешегі ата-бабаларымыздан келген бұл мазхаб ұстану. Мазхаб ұстану, мектеп ұстану. Мазхаб ұстануды бір басқаша бір ойламау керек. Мазхаб бұл мектеп. Мектеп біздің амалдарымызды жүйелеген мектеп. Бұл жерде тұрған ешқандай әбестік жоқ. Қалай намаз оқу керек, қалай тұру керек, оның бәрін бізге реттеп берді. Қазір өкінішке орай пайғамбарымыз мазхаб ұстанбаған, сахабалар мазхаб ұстанбаған. Бұл мазхаб кейін шықты деп айқайлап жатқандар да жоқ емес. Біздің бабаларымыз мазхаб ұстанған. Мазхабың не деген кезде имам Абу Ханифаның мазхабын ұстанам деген. Имам Абу Ханифа мазхабы біздің жалпы Қазақстан мұсылмандарын бір жерге алып келетін үлкен бір біздің
ерекшелігіміз. Бір масқа ұстануға қатысты қадірмен жамағат. Мен бір өте бір маңызды бір дерек келтіргім келіп тұр. Имам Зәхаби келтіреді деген. Имам Зәхаби өзінің ислам тарихында мына жайтты келтіреді. Мухаммад ибн Қади. Бұл кісі Ханбали масқабын ұстанатын үлкен танымал адам. Осы кісі айтады. Осы кісі айтады. Менің әкеме дейді. Бұлар Ханбали масқабын ұстанады. Ханбали мектебін ұстанады. Менің әкеме дейді, мына Түркияның шығыс жағынан бір адам келді дейді. Менің әкеммен сөйлесуге. Сонымен Түркияның шығыс жағында дейді, сол адам жалпы Шафии масқабын ұстанады екен. Мына негізі Түркияда негізі Ханафи масқабын ұстанады, бірақ дегенмен кейбір аймақтар бар Шафии масқабын ұстанатын. Осы кісі Шафии масқабын ұстанатын адам Ханбали масқабын ұстанатын үлкен ақсақалдың ғалымның алдына келіп тұр ғой. Сонда екеуі сөйлеседі. Не үшін келдің? Білім алайын деп келіп едім дейді. Сіздің масқабыңызды үйренейін деп келдім дейді ғой. Сосын ана ғалым біледі. Сен Түркиядан келсең, Түркияның шығысынан келсең, ол жер мына Шафии масқабын ұстанады ғой. Сен не қыласың Ханбали масқабын ұстанып дейді ғой. Сонда әлгісі айтады: "Жоқ, мен сізге қарап сіздің масқабты жақсы көріп қалдым" дейді. Өте білімді адам екен, өте бір тақуа адам екен. Сонда әлгі кісі жаңа келген қонаққа айтады: "Сен" дейді, "еліңе қайтасың" дейді ертең. "Бүкіл еліңнің бәрі Шафии масқабын ұстанса" дейді, "сен Ханбали масқабын қазір үйренетін болсаң, ертең оны ешкіммен оқи алмайсың" дейді. "Оны қайта алмайсың. Не керек" дейді ғой. "Сосын амалға асыра алмайсың" ол дейді. "Ханбали масқабының үкімдерін амалға асыра алмайсың. Сенің халқың Шафии масқабын ұстанады" дейді. "Кейін сен мен адамдардың арасында келіспеушілік пайда болады" дейді. "Ертең әртүрлі жанжал пайда болады" дейді. "Сен жалғыз өзің" дейді кейін. "Өте азсың" дейді. "Сен ол жерде бір рахаттанып тыныш өмір сүре алмайсың ғой" дейді ғой жаңа. Қараң, үлкен ғұлама не істеп жатыр? Ана жас жігітке насихат айтып жатыр. Сөйтсе жаңа айтады дейді: "Мен жақсы көріп қалдым бұл масқапты". Сонда жаңа кісі айтады: "Одан да" дейді, "мен саған менен де жақсы бір адамға жол сілтейін" дейді. "Сен соған бар. Оның аты Абу Исхақ аш-Ширази" дейді. "Сен соған бар. Ол адам менен де жақсы адам, менен де білімді" деген кезде әлгі жас айтады: "Ол мені танымайды ғой" дейді. "Жоқ, мен сені қолыңнан жетектеп сол адамға өзім алып барам" деген екен. Қадірмен жамағат, шында да осы жағдайға назар аударатын болсақ, жергілікті жерде Ханафи масқабы болғаннан кейін оған ешқандай істі қарсы жасаудың ешқандай қажет жоқ. Вот дәлел, бүкіл масқабта да дәлел бар. Мысалы, қарапайым әлі күнге дейін осы бір әмин мәселесі үлкен мәселе деп қарастырып жатырмыз. Әминді айту сүннет. Әминді айту сүннет. Қалай айту керек? Осы жерде мектептер екі түрлі пікір ұстанады, иә? Дауыстап айту керек дейді, іштей айту керек дейді. Жамағат, айту сүннет. Шариғатта имам Фатиха сүресін оқып болғаннан кейін уаля далин дегеннен кейін әминді айту сүннет. Айту сүннет. Енді оны сіз іштен айтсаңыз, сіздің мақсатыңыз не? Сіздің мақсатыңыз пайғамбар айтты деп сауап алу ма? Ішіңізден айтып қойсаңыз несі айып? Айту керек. Жоқ, егер айтпа, әминді айтуға болмайды, іштен де айтуға болмайды, сырттай да айтуға болмайды десе мәселе түсінікті. Айту керек. Қалай айту керек? Ханафи масхабы жергілікті масхаб бойынша әминді іште айту керек. Әрбір мешітке келген адам әминді іште айту керек те, болды. Болды. Бұдан артық не керек жамағат? А біз өкінішке орай осы мәселеде әлі күнге дейін біз таласымызды қоймай жатырмыз. Сондықтан қадірмен жамағат, бізге жиналу керек. Жат ағымға қатысты қадірмен жамағат, діни сауаттың болу керек бізде. Сауат болу керек. Сауатсыз
діни құндылықтардан, білімнен ұзақ болып өмір сүруге қадірменді жамағат болмайды. Біз көзіміз ашық болу керек. Мағлұматтарға бізге қол жетімді қазір. Аллаға сан шүкірлер болсын, Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының бүкіл барлық жерде мешіттері жұмыс жасап жатыр. Міне елордамызда жұмыс жасап жатыр. Муфтиятымыз қасымызда арнайы кол орталықтар бар. Соларға хабарласу арқылы да өзіңізді мазалап жүрген сұрақтарға сіз жауап ала аласыз. Ондай да мүмкіндік бар. Әлеуметтік желіде Муфтият кезет деген діни басқарманың сол неше жылдан бері келе жатқан үлкен діни басқарманың сайты бар. Қала берсе мешіттерде сауат ашу курстары бар. Міне Алла нәсіп болса ертең 42-ден бастап біз мешіттерімізде сауат ашу курстарын бастаймыз. Жалпы сауат ашудан негізгі мақсат молда иман болу шарт емес. Қарапайым қызметкер болсақ та, мамандығымыз мешітпен байланыспаса да, біз мұсылманбыз. Мұсылман кішкене сауатты болу керек, көзі ашық болу керек. Осыған қадір мен жамағат біз мән берейік. Міне сауатты болғаннан кейін біз жат ағымды ажырата аламыз. Сауат жоқ. Үйдегі ата-анада діни сауат жоқ. Баласы мешітке барғаннан кейін, намаз оқығаннан кейін кейбір ата-ана қуанып жатады. Балам имандылыққа бет бұрды деп, ал бірақ сол оның кешегі имандылық деп тұрғаны бір жат ағым болса не болады? Ал егер де ата-ана осы жерде қырағы болса, көз ашық болса, жат ағымның не екенінен хабардары болатын болса, бірден баланың қолынан ұстап, бірден соның тоқтауына мұрындық болар ма еді? Әлбетте сауат жоқ болғаннан кейін, бояуы сіңіп болғаннан кейін біз кейде жан айқайым шығарып жатамыз. Көп жағдайда өкінішке орай бұл кеш болып қалып жатыр. Қадірменді ағайын, мәселені білім иелерінен сұрау керек. Білім иелерінен сұрау керек. Білетін адамдар сұрау керек. Аллаға шүкір, мешіттерімізде білікті мамандарымыз бар. Діни басқармада білікті мамандарымыз бар. Кез келген мәселені сол кісілерден сұрап, өзіміздің жауабымызды алып отсақ болады. Аллаға шүкір, діни басқармаға қатысты біздің имамдарымыз, ұстаздарымыз сіз бен біздің һәм дүниелік һәм ақыреттік жүзіміздің жарық болуына себеп болатындай ол кісілерде білім бар. Сондықтан осы білімді пайдалансақ. Келесі өте бір маңызды мәселе жамағат, ол ауызбіршілік. Бір болу мәселесі жамағат, бұл күн тәртібінен қалмайтын мәселе. Біз бірлікті бұзып алмайық жамағат. Ауызбіршілікті бұзып алмайық. Берекені қолдан кетірмейік. Қаз дауысты Қазыбек би айтады ғой. Қаз дауысты Қазыбек би, Жәнібек, Әлібек бабаларымыз үшеуі келе жатып, алдынан шыққан, қарсы шыққан үлкен ақсақалдан сұрайды ғой. Ауылдың берекесі қашан кетеді дейді. Ауылда береке қай уақытта жоқ болады? Қай уақытта біз берекеден айырылып қаламыз деген кезде әлгі ақсақал жауап берген. Ауылдан қашан береке кетеді? Ауылдың ақсақалы дейді. Шала болса дейді. Ауылдың ақсақалы шала болса, жігіттері алты ауыз ала болса дейді. Әдегенге мәдесе дейді. Бір-біріне әдесе мә деп тұратын болса дейді. Жасы үлкенге жасы кіші сен деп сөйлесе, ол ауылдың берекесі кетеді дейді. Өкінішке орай, осы кешегі бабаларымыздың айтып кеткен осы сөздері бүгінгі күнімізде еш жері өзгерместен болып жатырған жағдай бар. Жамағат, әр қайсымыз өзіміздің шаруамызды жасайық. Өзіміздің шаруам. Жассыз ба, жас жігітсіз ба, жастың әрекетін жасаңыз. Жас үлкенді әрдайым құрметтеу керек. Үлкенге сіз деп сөйлеу керек. Құрмет көрсету керек. Осыны білейік. Жастар бір-бірімізбен алауыз танытып, бір-біріміздің жағамыздан алудың керек жоқ. Бұның ешқандай пайдасы жоқ. Бұл жерде ұтатын тек қана шайтан малғұн. Шайтан малғұн сізбен бізді жаңа ұрыстырып қойып, әр түрлі нәрсені салып қойып, азғырып қойып, рахаттанып отырады. Ұтылатын сізбен біз. Бір-бірімізге әдесе мәдеуді тоқтату керек. Жастарға осы нәрсені үйретуіміз керек. Бір-бірімізге кішіпейіл болуды, кешіре салу, өткізіп жібере салу, осындай жағдайға жамағат, біз өзіміз тәрбиелеуіміз керек. Әлбетте жастардың үлкендерден күтетінде үлкен мол,
Үлкен нәрсені күтеді. Жастар үлкендерден жақсы сөзді күтеді. Жақсы тәрбиені күтеді. Ұстамдылықты күтеді. Имандылықты күтеді. Ауыздарынан шыққан әрбір сөздің салмақты сөзді күтеді. Не көрдіңдер ме? Бір қоғам бір-бірімен байланысты. Біреуі жақсы болып, екінші жаман болса, ол тартып кете береді. Қатар кету керек, бірге кету керек. Бірдей мәселені көтеру керек. Негізгі мақсатымыз, мысалы осы жерде отырмыз қазір, 10 мыңның астында адам отырмыз. Мақсатымыз бір болатын болса, біздің мақсатымыз бір болатын болса, Алла Тағала біздің көпшіліктің ниетін берекелетіп қояды. Алла міндетті түрде қабыл етеді екен ондай дұғаны. Бір болайық ағайындар. Мақсатымыз елдің амандығы, елдің тыныштығы, жұрттың амандығын. Мына үлкен ақсақалдарымыздың, ажалықты аналарымыздың жылап қалмауы, ата-аналардың жылап қалмауы, әттең ай деп қалмауы. Негіз осында біз үлкен мақсаттарды қояйық. Бірге жұмыс жасайық. Бір-бірімізді қолдайық. Бірімізге тілеулес болайық. Біріміздің артымыздан дұға жасайық. Жанымыз ашысын. Өйткені біз бір кемедеміз. Сіздің жақсы болып, менің жаман болғанынан сізге оның пайдасынан зияны көп. Бірге жақсы болайық жамағат. Бірге бір-бірімізге қолымызды созайық. Сол уақытта біздің алар, біздің шығар шыңдарымыз көп болады иншалла. Алла баршамызға жар болсын. Елімізді Алла Тағала жат пікірлерден, ауыз біршілігімізге, ынтымағымызға үрткі салатын әр түрлі ағымдардан Алла еліміз сақтағай. Қазақ елін Алла Тағала өркениетті ел қылғай. Дамыған, көркейген елдердің қатарында болуымызды Алла нәсіп қылғай. Уа ахиру дауана әл хамдулиллахи раббиль алямин.